келген қыруар қаражат қайдан ғана топ етіп арысқа түсе салған? Бұл жерде мен сізбен келіспеймін, таныс тамыр дегенге келіспеймін. Бұған дейінгі әкім Мұрат Қадырбек жұмыс істеп кетті. Сырт көз сыншы ғой, сізден сырттан келіп келген әкімсіз. Көзі жетпей біреуді балағаттағандығы қойсақ, мен ойлаймын, ешкім әдейі кемшілік жасамайды. Қызмет сізге абырой үшін керек болды ма, әлде? Өзім ойлап қойған, 33 жыл қалай шыдап жүргем деп. Шымкент қаласындағы аналар жазып, бізге қашан келесі деп қойды, мен күлемін. Кейде ер азамат шешуі тиіс мәселелерді сіз қалай шешесіз? Дәмханаға ешқайда апармаймын, өзім де барып көрмегенмін. Мен әшім айтатындығым, қызым шырағым, кекшіл болма. Есікке шеуір әкіммін, есіктен үйге кіргенде сол отбасының анасымын. Басшылықтың қолдауы керек деген? Менің жолдасым маған рұқсат бермеген болса, мен бұл жерде отырмас едім. Армысыздар, ашық сұхбатта Арыс қаласының әкімі Гүлжан Құрманбекова. Гүлжан Мамытқызы, жалпы бұл ашық сұхбаттың ерекше кейіпкерінің бірі өзіңіз болай деп тұрсыз. Неге десеңіз, өйткені Түркістан облысында тұңғыш әкім болған әйел азаматшасысыз. 4 айға жуық болды сіздің бұл арысты қолға алып, тізгінді ұстағаныңызға. Қай ерекше тұсынан келмексіз? Сіз енді ерекше тұсынан келе алатын әкімдердің бірі деп айтайыншы. Өйткені сіз бұған дейін тәжірибе жинаған азаматшасыз, Шымкент қаласы әкімінің орынбасары болған кезде экономиканы, бюджетті көзді жұмып тұрып есебін айтып беретін болатынсыз. Ал енді Арыстың бюджеті қалай екен, тіршілігі қалай екен, бағыты қалай екен? Рахмет. Мына біріншіден жаңа бірінші әкім деп атыс қой. Шынында да солай болып тұр екен. Біріншіден мен үшін үлкен жауапкершілік әкім болды деген. Өйткені Өмірзақ Естайұлы үлкен сенімен осы қолынан жұмыс келеді. Халықтың жағдайын жасай алады деп үлкен сеніммен беріп тағайындап отыр. Сол үлкен сеніммен шығуым керек. Мына халыққа, ең бастысы халыққа қызмет жасап, халықтың ойынан шығу. Арыс қаласында барлық салада бар. Проблемасы жоқ қала, проблемасы жоқ ауыл жоқ. Өзімнің алдымда да принцип бар. Жұмыс бар жерде кемшілік бар. Ал кемшілік жоқ деген сөз, ол жерде жұмыс жоқ деген сөз деп есептеймін. Сондықтан бұл жерде енді бірінші өзім келе салып, әлеуметтік саладан бастадым. Әлеуметтік саладан басқа инфрақұрылым, сумен қамтамасыз ету, жолмен барлық салалардың мәселелері бар. Мынау тазалық мәселесі, көгалдандыру мәселесі, барлық мәселелер бар. Қызметке келгеніңізге 4 ай болды деп отырмын. Сол 4 айдың ішінде сіздің атқарып атқан шаруаларыңызды көрсем, жылдап жасайтын тірліктер сияқты. Бұл бұрынғы әкімнің кезіндегі жобалар, жоспарлар жүзеге асып жатыр ма, әлде сіз келіп осы 4 айдың көлемінде іске асырған жұмыстар ма? Егер солай болса, бұл 4 айда келген қыруар қаражат қайдан ғана топ етіп арысқа түсе салған? Енді бұл жерде қазіргі мен келгелі жасап атқан жобалар менің өз жобаларым. Ал бұрынғы әкімнің жобалары ол бюджетте қаралған ауыл ел бесігіне республикадан келген жоба, және де жаңағы инфрақұрылым бойынша келген жобалар. Ал қалған осы орталықтарды ашу, тең қоғам, әлеуметтік мәселе, және де мына спорт алаңдарын бар менің өз жобалар. Ардагерлер үйі де? Ардагерлер үйі. Неке сарай? Бәрін осы келгеннен кейін сол өз жобаларымды аштым. Ол өзімнің көкейімде жүрген осы жаңағы осындай жағдай жасасам қалай болады екен деген көкейімде жүрген мәселелер, сол мәселелерді осы келгенде осы Арыс қаласына арнайын деп сол жобаларымды бастап қазір іске асырып жатырмын. Одан бөлек тағы да көп жобамыз бар. Осы Құдай қаласа қыркүйек айының аяғында біздің осы Арыс қаламыздың 65 жылдығы тойлайын деп отырмыз. Құдай қаласа мына індет бәрі басылсын деп отырмыз. Сол орталық саябағы қайтадан түрлендіріп, оны темір жолшылар саябағы деп ашайын деп жатырмыз. Оның ерекшелігі, инвесторлар таптық, сол саябағымызда каруселдер, жаңа кафесі бар, әжетханалары бар, барлық жағдайды жасайтын болды. Ал біз жаңағы өзімізге қарасты жаңағы
освещение, тротуар, сондайлар барын жасап, жеке кәсіптермен бірге жұмыс жасайтын болдық. 1942 жылы шыққан паровоздар табылды Өскеменнен. Осы республикамызда сол бұрынғы 1940 жылдан қалған 3 паровоз қалған екен. Сол 3 паровозды біз 2 паровозға жинақтайтын болдық. Темір жолмен келісіміз бар. Бізге тегін беретін болды ол паровоздарды. Сол паровоздарды қазір алып келу жұмыстарын жасап жатырмын. Сөйтіп біз ол темір жолшылар паркіміз тек парк емес, ол жерде ашық музей болады бізде. Темір жолшыларымыздың қанша еңбек жасағандары және де паровозымызды сол жерде реконструкция жасап, бұрынғы паровозымыз сол жерде тұратын болады да, халыққа жаңа ашық музей болады. Саябақта паровоз болады. Оны Өскемен қаласынан тартып, Өскемен қаласынан алып келейін деп жатырмыз. Темір жол менен бәрімен келісім бар. Сол кегелі ол кісілерге хат жазып, бізге осы паровоздарыңыз бар екен Өскеменде, соны бізге сыйға тартыңыздар деп ұсыныстармен келді. Бізге ол ұсынысымызды қабылдап, бізге сыйға тартатын болды. Мақсұт ағамыз, ол кісі осы қаламызда темір жол депосының бастығы болған екен. Қазір Шымкентте жаңағы жұмыс жасап жатыр. Ол кісіні шақырып, сіз осындай паровозды әкелейін деп жатыр едік, соған көмек бересіз ба деп ол кісіге өтініш жасап едім. Ол кісі қуанғаны, мен ырза болғаным менің арманым еді. Сондай паровозды орыс тоғыз жолдың торабы Арыс қаласына қою мен арманым еді. Мен сіздерге тегін өзім жұмыс жасап беремін. Мен ешқандай сіздерден қаржы сұрамаймын. Соны әкеп беруге, осы жерге қойып беруге мен толыққанды жұмыс жасаймын. Тек анау реконструкция жасау, жол қаражатын соның бәрін төлесеңіздер болып дегенде, мен ол кісіге ырза болғаным, сондай қуанып, жаңағы бір балашадай қуанды, менің арманым еді деп. Сөйтіп сол 3 паровоз қалған екен республика бойынша, соны 2 паровоз жинайтын болып, біреуін осы паркке ашық музей жасайтын болдық, ал біреуін қалаға кіре берісте дендропарктың алдына орнататын болып келістік. Одан бөлек осы қаламыздың 65 жылдығына арнап кітап жаздырып жатырмыз. Арыс қаласында бір ерекшелігі, бір қуанғаным, Арыс қаласының көптеген қайраткерлеріміз, әншілеріміз, жазушыларымыз бәрі бар екен. Мысалы, бір өзіміздің әншіміз Нұржамал Үсенбаева осы қаладан шыққан екен. Ақжол Мейірбеков, жаңағы біздің Нұрлан Испанов, сосын кейін Ләззат Байырбекова, жаңа бәрі осы көп деген керемет әншілеріміз, көп деген жазушыларымыз, көп деген қайраткерлеріміз. Жазушы Дулат Исабектің өзі үлкен тұлға. Дұрыс айтасыз. Сол кісілердің бәрін енді жаңағы осы 65 жылдыққа шақырып, ол кісілерді бір жаңағы Арыс қаласын көрсетіп, жаңағыдай сондай үлкен бір жақсы жиын өткізсек деген ойымыз бар. 4 айдың көлемінде бірнеше қаражат жұмсалған жұмыстарды атқарып үлгеріпсіз. Бұл қаражат расында қай көзден келіп отыр? Сіз Түркістан облысы әкімінің Өмірзақ Естайұлы Шөкеевтің кеңесшісі кезінде таныс тамырдың арқасында келіп отырған қаражат па? Әлде сіздің тәжірибеңіз Шымкент қаласы әкімінің орынбасары, экономика жөніндегі бөлімнің басшысы кезінде жинаған тәжірибенің арқасында қаражат па? Енді бұл жерде мен сізбен келіспеймін, таныс тамыр дегенге келіспеймін, өйткені бюджет бәріне бірдей. Сондықтан бұл жерде тәжірибемнің арқасында деймін, осы келгелі Арыс қаласының кіріс көзі 1 миллиард 487 миллион теңгеге көтерілді. 2 бюджеттің нақтылауы болды. Бұл жерде 9 жолдың торабы деп босқа айтып отқан жоқпын ғой. Резервтер бар екен. Резервтер бар. Темір жолда да қанша объектілер, қанша мәселелер бар. Сол резервтерді шығарып жатырмын. Әлі де бар, ол резервтерді шығарамыз. Бірақ бұл мәселелердің бар, бұл ақшаға бөлінген жоқ. Бұл 1 миллиард 487-нің жарты 700 миллионы 2019 жылдың жағдайының берілмеген қарыздарын берілген қаржылар. Бұл жерде біздің жаңа ғимаратты ашып жатырмыз, орталықтарды ашып жатырмыз. Оның бәрі кәсіпкерлердің қолдауымен демеушілермен. Бұл жерде 70% кәсіпкерлеріміз қолдап жатыр, 30% ғана мен бюджеттен шығарып жатырмын деп айта аламын. Өйткені мысалы орталық аштық,
екі орталық, екеуі де тойхана. Ол тойхананың ішінде жиһаздарын, барлық заттарын кәсіпкер жасап берді. Кәсіпкер өзі біздің менің ұсынысыма қарай жасап берді. Менің бір жағынан осы сұхбатты пайдаланып, осы Арыс қаласының кәсіпкерлеріне де үлкен рахметімді айтқым келіп отыр. Кәсіпкерлеріміз де осы қаламыздың өркендеуіне бір көмектескісі келіп, қаржы болатын болса, не болса болатын болса көмектесіп келіп, атсалысқа дайын тұрғанына ырза болдым. Ал мысалы, әлеуметтік дүкенді ашқанда, ол жерге де отбасынан, асыраушысынан айрылған аз қамтамасыз отбасы бар әйелдер. Соларды жұмыспен қамтыды қалай? Ол екі әйелді қабылдадық, стиральный машина әпердік, кабинет ашып, сосын үтік әпердік, доскасымен сөйтіп барып, парашок бәрін әпердік. Біз сөйтіп жалақысын төлеп атырмыз. Біздің жаңа спонсорлардың әкегенінен, сосын кейін жаңағы киімдердің бәрін жаңа болса да, жуып, обработкадан өткізіп, үтіктеп, одан кейін барып, әлеуметтік дүкенге ілгізіп жатырмыз. Оған мысалы екі әйеліміз жұмыспен қамтылды. Ішінен оқыстер аз қамтылды отбасы өзіне ұнаған киімдерін алып атыр. Білімі бар азаматтар жұмысты оңай табады. Бұл жерде жаңа пол жуу, қарауыл болуға көп жұмыс сұрайды екен. Біз сол ғимараттарды ашып атырмыз. Ерте мысалы, алты мектебімізді ашамыз, құда қаласы, алты мектептен қанша жұмыс орындар ашылады, кемінде де. Одан кейін біздің емхана, емханада 500 орындыққа жобалық сметалық құжаттамалар дайын болып жатыр, жаңа емхана салуға жер бөлінген. Ол та қазір осы август айында шығарылса, ен жылға құрылысын бастауға уақытта жасалды. Одан бөлек мынау инвестиция тарту. Қазір мен тапсырма бердім, осы қаламызда, ауданымызда мал мен өмір сүреді бәрі. Мал мен бордақылау, егінменен. Бізде жүнді обработка жасайтын цех жоқ екен. Сол жүнді обработка жасайтын цех ашайық. Халықтар сонда малының жүнін сол жерге тапсырады. Сосын кейін терін обработка жасайтын цех ашайық. Өйткені малын соғаннан кейін ол терісін өткізіп оны ақша қылады. Сондай мәселелерді көтеріп біз қазір сол мәселелермен де министрліктермен жұмыс жасап жатырмыз. Мысалы жастар орталығын біздің іскер әйелдерімізді сояққа жаңағы бағыт бардар бердім, өйткені тігін цехын ашайық дедім ол іскер әйелдерімізге. Сөйтіп мынау жаңағы, жаңа айтпаппын, әлеуметтік дүкенімізде тігін цехында қойып қойдық. Ол жерге жаңа аз қамтамасыз етілген қыздарымызды, аналарымызды тігінге де үйретуге, ертең ары қарай өзінде мақпақасын табуға деген сияқты. Онда айтты, үйретіп жатырмыз, іскер әйел азаматтармен де сол мәселені қарап, соны қолға алып жұмыс жасап жатырмыз қазіргі таңда. Арысқа келіп бір материал түсіріп, әлеуметтік желіге салғаннан кейін кейде осы пікірлерін оқып қалып жатам. Сонда Арыс қаласының тұрғындарының неге бітпейтін дау, неге бітпейтін жыр екенін білмеймін. Осы Арыстағы жарылыстан кейінгі зардаптарын әлі де жазып жатады. Сол кезде біздің үйімізді аяқталмай кетті, немесе сол кезде жемқорлыққа жол беріп қойды деген сияқты өте көп пікірлер өзіңіз де байқайтын шығарсыз, жазылып жатады. Неге ол бітпейтін дау-дамай, сіз осы зерттеп зерделеп көрдіңіз ба? Әкім ретінде нүктесін қойып, нақтысын айтыңызшы, ол мәселе атқарылды. Бұған дейінгі әкім Мұрат Қадырбек жұмыс істеп кетті, Арыста өзін көрсетіп кеткен азамат. Ал енді неге сонда да болса сырт көз сыншы ғой, сізден сырттан келіп келген әкімсіз? Дау бар, ол бойынша мен келгенде екі айдың ішінде 200 адамды қабылдадым. Оның 150-дейі осы мәселе бойынша келді. Бірінші мәселесі, өкінішке орай, өзіңіз білесіз, 17 секторге бөліп берген, 17 секторде барлық облыстар үйлерін ремонттап, жөндеу жұмыстарын жасап берген. Бірақ алайда облыстар келгеннен кейін мен құрылыс бөлімін шақырдым, осы құрылыс бөліміне жауапты орынбасарды шақырып, мынау не мәселе деп талдау жасадым. Сол кезде облыстарда бәрі айтатыны, біз жұмысты жасағанда дефект акт дейді, ахау нелері, соған сәйкес смета жасап, жұмыс жасап беріп, одан кейін ол кісілер біз қанағаттанарлық біздің үйімізді осындай жұмысты жасап берді деген қолхаттар бар екен. Бұл жерге өкінішке орай бәрі қолхатын жазып берген, ырзамыз ремонт істелінді деп.
Одан кейін ол кісілер келіп атыр ғой маған. Сіздер қолхат жазып бергесіздер. Сіздің қолхатыңызға сәйкес сметалар жасалып, сметаларына сәйкес қаржыларын бөлінген. Сөйтіп барып формалар жабылған. Сөйтіп олар бітіп келген. Бұл 2 жыл бұрынғы мәселе деп ол кісілерге айтпайын ба? Мен енді қалай, мен сотқа бармай, сотсыз бұл мәселелерін шешемайым деп тіке айттым. Өткен 2 жыл бұрынға мәселеде құжаттарын қарасақ, барлығы қолхаттары тұр. Бәрі жазылған. Сөйтіп оқысырға айтсам, біз қайдан білейік, бізге қолхат берсең, ақша бөлінеді, сосын жұмыс деп береміз деді ғой, сосын біз қол қойып берді. А мен ешкімге сен алмаймын. Ол кісіге де, мердігерге де, өткен мен басқасында болған жоқпын. Мен тек қағазға, құжатқа сенім. А қағазда құжаттары, сметасы тұр, формасы тұр, қолхаттары тұр, өздері қол қойып бергенін бәрі тұр. Сөйтіп ол кісілерге айттым, енді бір несі дедім, жаңағы өкінішке орай дедім, сіздердің қолхаттарыңыз қазір қағаз. Сотқа барсаңызда, барлық жерге барсаңызда қағаз сөйлейді. Сіз қазақ байшылыққа салып, оған ауызша сенгенге, оған ешкім жауап бере алмайды деп түсіндіру, барынша түсіндіріп атыр. Бірақ түсінгісілі кегендер түсіне, түсінбей кісі кегендер түсінбей жатыр. Одан кейін барып, енді бар, не айтамын, тек бұл жерде сот қана шеше алады. Мен де шеше алмаймын. Сіз де шеше алмайсыз, бұны тек сот шешеді. Өйткені ол жұмыс істелінді ма, істелінмеді ма, сот сараптамасы қойылады, одан кейін бар. Енді қараңыз, бізде жыл сайын үй түгіл, қора түгіл адамда ескіреді жыл сайын. Кәртейетті, оған қарамасаң, әрлемесең, үй одан сайын ескіре береді. Мен айтып атырым, 2 жылда ол үй қандай болған, қазір 2 жылда қай жер кеткенін кім біледі? Күнде жаңбыр жауып атыр, қар жауып атыр, басқа болып атыр, ол ескірмесе жаңармайды ғой деп айтып жатырмыз. Одан кейін жолында түсіндіруде жұмыстарын жасап жатырмыз. Бұл жерде ең басты мәселе, көп мәселені көтеріп атқан кәсіпкерлердің нысандарының қарысын қайтару бойынша. Сол Атамекен палатасы есебінен қор арқылы 3 миллиард 70 миллионға қайтарылған. Соның ішінде 48 кәсіпкерлік нысанның 387 миллион теңгесі қайтарылмай қалған екен. Ол қордағы қаржының бітуіне байланысты. Ол бойынша Атамекен палатасы жауапты болған. Ол қордағы қаржы таусылғаннан кейін төленбей қалған. Ол бойынша облыстық әкімдік біледі. Ол сосын кейін Мырзахметовтің атына да хат жолдадық. Осы мәселені бірлесіп шешейік деп. Қазір олардың бәрі қарау үстінде. Бұл жерде ең жаңағы несі өкінерлігі көзі жетпей біреуді балағаттағандығы қойсақ. Бұл жерде көз жетіп, мысалы маған келіп айтса, мен айтам, фактыңыз болса, көзді жеткізетін болсаңыз, мен қараймын. А так біреуді сыртынан өйтіп айтқан болмайды деп айтам. Өйткен бәріміз адам баласымыз. Барлық жерде кемшілікте болады. Мен ойлаймын, ешкім әдейі кемшілік жасамайды. Барлық нәрсесі білместіктен жасалады. Біз өмірге келдік, өмірден кеткенше өмір бақи үйреніп өтеміз. Қателік жіберсек, сол қателікті жібермейік деп өтеміз. Мен барлық жерде айтам, әдейі ешкім істемейді, өйткені ол балашаға асырап отыр. Балашағамды жақсы болса деп отыр. Ол өйтіп отқан адам әдейі ешнәрсені істемейді. Алданады, басқа болады. Бізде енді көбінде алдану фактілері көп. Алдану фактілері көп. Одан кейін адами факторлар да бар. Келгенде енді жаңа мамандар болады, жастарды тартып атырмыз. Келген азаматқа дұрыс түсіндіре алмай алады, дұрыс жеткізе алмай алады. Одан кейін оқысылар ашуланып шығады. Дұрыс түсінгені, иә, өсіп түсіндірсе біз түсінер едік қой дегендер де болады. Сондай мәселелер болып тұрады. Енді әрине барлық жерде бәріміз біріксек, бірге жұмыс істесек, бәрі дұрыс болады деп ойлайым. И дұрыс болады да сенімдемін. Өйткені барлық мынау арыс азаматтарына үлкен рахметімді, ырзашылығымды айтқым келеді. Неге? Ең шыдамды, сосын кейін барлық жаңдай жағдайларға шыдап, төзіп, соған қарамастан жағдайларын көтеріп атқандарына рахметім айтқылады. Мынау 19 жылғы болған жарылысты ешкім адам баласын басына салмасын, бермесін. Келіп айтқанда, маған түсіндіргенде, көздеріне жас толғанда
шын мен түсініп атырым, ол өте қиын нәрсе. Баламыздың қайықта қалғанын, күйіміздің қайықта қалғанын, бәрін неғанда білесіз ба, сол кездегі нені айтсақ жүрегіміз ауырат дегенде, мен де шын мен оқысылер менен шын етіменен жүрегім ауырат, ол нәрсені басқа салмасын. Шындығында да адамның өзінің басынан өткіздірмей түсінбейді ғой негізі. Кез келген мәселені айтып жатқан кезде, кез келген адамның соңынан сын айтылып жатқан кезде, бірінші сол азаматтың жүрген ізімен жүріп көр дейді. Ер азаматтың мықтылығы оның күшінен білінеді, ал әйел азаматтың мықтылығы ісінен білінеді дейді. Қызмет сізге абырой үшін керек болды ма, әлде тарихта есіміңіз қалу үшін керек болды ма? Бұл жерде екеуі де емес, мен айтқым келетіні, мен осынша тәжірибені жинағаным, осы көп азаматтармен орынбасар болып жұмыс жасадым, әкімдермен. Өмірзақ Естаевичтің қолында жұмыс істедім. Сол кісілердің көп тәжірибелерін үйрендім. Халыққа деген қызметін, халыққа деген көмектерін бәрін көрдім. Сол 34 жылда жинаған осы мемлекет қызмет де осы 34 жыл болды жұмыс жасап жатқаныма. Сол жылдарға жинаған үлкен ағаларымыз бар, апаларымыз бар. Сол кісілердің тәлім тәрбиесін көрдік. Өзімнің әкешемнің бірінші тәлім тәрбиесін көрдім. Сол кісілердің алға қойған жаңағы мен әкем айтатындығын: қызым, шырағым, халыққа көмектессең жаман болмайсың, кекшіл болма. Жаңа сен ренжісең де, сен оларға таспен ұрғанда аспен ұр, тек көмектес, ешқандай кекшіл болма, халыққа көмектессең, халықтың алғысын алсаң, сенің өркенің өседі деп әкем сөйтіп айтып отыратын тұғын. Сол әкемнің, анамның өсиеті, осынкен өзімде жаңағы бастық болған әкім мырзалардың жаңағы тәрбиесі бар, оқушылардың тәжірибесі бар, сол халықтан жұмыс істеп жүргенде көрген тәжірибемді халыққа көрсетсем, халыққа қызмет етсем деген болды. Бұл жерде де әрине бұның бәрі оңайлықпен келмейді. Өзім ойлап қойған 33 жыл қалай шыдап жүргем деп. Ол да өзінің жаңағы мамандығын сүйгеннен, осы өзінің жаңа жұмысымды жасағаннан, соның жаңа халықтан естіген рахметінен шығар деймін. Өйткені халықтан мен рахмет алсам, халықтан жаңағы айтса рахмет, мен одан сайын жаңа жұмыс жасағым келіп, халыққа қызмет жасағым келеді. Бір мысал айтайын. Мен мысалы Шымкент қаласында әйел қауымдарының бәрі келгенде жеке қабылдауға мен аз қамтамасыз етілген отбасыларды, көпбалалы аналарды қабылдайтын тұғым. Бір күнде 700 әйел келгендері сәттерде болды, оларды да қабылдаған. Сол осы Арыс қаласына келгенімде әкім болып, сол Шымкент қаласынан бірнеше көпбалалы аналар келіп маған құтты болсын айтты. Мен ырза болғаным, біз Шымкентте қабылдайтын тұғыз, бізбен жұмыс жасайтын тұғыз, бізге нағып келмедіңіз, Арыс қаласына келдіңіз, соны құтты болсын айтайық деп, рахмет айтайық деп келдік деп, сол келгенде мен ырза болдым. Сонда Шымкентте де менің еңбегімді бағалаған екен ғой, мына көпбала аналардың келгенін бағалаған екенімді ырза болдым да, сөйтіп барып осы жаққа келіп әуре болғандарына. Сосын кейін мен өзімде парақшам бар, инстаграм бар, мен тікелей халықтар комментарий жазып жатса, өзім дайрегіме сұрақтар қойып жатады, соларға мен өзім жауап беремін. Әрине ол түнгі уақытта, жұмыстан тыс уақытта, немесе әбет кезінде, немесе түнгі уақытта жауап беремін. Бұның жаңағы ол жерде де Шымкент қаласындағы аналар жазып тұрады, қалайсыз, жаңағы бізге қашан келесіз деп қойды. Мен күлемін, оны мен білмеймін, мен қазір жұмыс қызмет жасап жатырмын деп те күліп қоямын. Сөйтіп барып жаңағы рахметтерін айтып отқанда бір не алады екенсің, күш жігер алып, одан сайын көмектескің келіп, одан сайын халыққа қызмет жасағың келеді. Бірінші мәселе әке шешемнің өсиеті, халыққа қызмет жаса, халыққа адал бол деген. Сол өсиетпенен, тәжірибеменен, іс тәжірибемен жұмыс жасап жатырмын. Бірде 10 мәселені шешпесем де, біреуін шешсем де, әйтеуір соның нәтижесін көру мен үшін. Кейде ер азамат шешуі тиіс мәселелерді сіз қалай шешесіз? Мен дәмханаға ешқайда апармаймын, өзім де барып көрмегенмін. Бұл жерде мен бірінші ана кәсіпкер берген ақшасына ырза болу үшін менің ақшам
қаржым бес босқа кетпес дау деген үшін мен сол істейтін жұмысты жеткізем өкізге. Мысалы, мен 1900 жылы шыққан, 1942 шыққан паровозды мен әкеліп ашық музей жасайын деп едім. Соған жол қаражатын, сосын краскісіне, реконструкцияға, сосын жұмысшылардың айлығын төлейм, сөйтіп бар мен оған бюджеттен шығара алмаймын, соған көмектесіңіздер деп кәсіпкерлерге айттым, ол кісілер қаржысын бөлді. Сонда мен айттым, сіздің қаржыңыз мынау ашық музейге кетеді, соның өзіне сіз өзіңіз куәгер боласыз. Сіздің қаржыңыз міне мынау әлеуметтік дүкенге кетті, әлеуметтік дүкеннен сіздің мынау аз қамтамасыз етілген отбасылар осыдан жағдай жасап атыр деп. Мысалы, кеше өзім қуандым бір жағынан. Не, үй өртенді бір отбасының, 6 баласы бар. Бірақ, Құдайға шүкір, адам аман, үй өртеніп кетті. Бірде бір заты қалмады. Ол жылап келді азанда, үйіміз өртеніп кетті, төсегімізде қымады, іштен далада қалдым деп. Сосын мен дереу, біздің қолғабыс қорымыз бар, оқсын шақырды да, мына кісіге көрпе төсегін, кілемін бәрін алып беріңіз. Сосын жататын, үй біткенше жататын орын берейік дедік. Жоқ, орын керек емес, есіктің алдына тапшан құрып, жаңа көрпе төсекті берсеңіздер, кілемді берсеңіздер, жаңа қазан табақта. Біз жаңағы сол жерде тұрып үйімізді бітіреміз асармен деп сөйтті. 6 бала шағасы бар екен, бәрін өздерін алдықта дүкенге кіргізіп жердік. Дүкенге кірді, керек киімдерін бәрін киіп, артық киімін алып, бірде киім қалмаған. Бәрін алып, сол жерде вермешелін, пістемайын, сол жерде керектің бәрін алды да үйіне барып, көңілдер көтеріп, ары қарай ағайындарын жинап, біз жақтан көмек береміз, цемент бәрін береміз, көмектесеміз, техника береміз деп, сөйтіп олар жұмыстарын бастап кетті. И сонда мен өзім қанағаттандым бірінші рет. Мысалы, қаламызда жаңағы 19 жылдан кейін көп мусорлар жиылып қалған. Соның бәрін жинатып атырмыз. Бәрі асармен болып атыр. Оған бірде бір тиын бөліп атқан жоқпыз. Кәсіпкерлерден техника сұрап атырмыз. Сол техникамен қырғызып, артқызып, асарлатып бәрін тазалап атырмыз. Оған пәленбай ақша керек тазалау үшін. Ол да осы әкімдіктің балдарының, сосын кейін мынау жаңағы белсенді жастарымыздың арқасында отыр. Ол да осы Арыс қаласының Арысқа деген сүйіспеншілігі деп ойлаймын. Арыстың әкімі қанша ұл қыздың анасы? Өзім семьямды айтып отырсыз ғой, 2 балам бар, 1 қызым бар. Келінім бар, 2 немерем бар. Қызметте әкім, отбасында анасыз ғой? Иә. Екі жақты ажырата білетін азаматшасыз ғой? Әрине, мен есікке шеуір әкіммін, есіктен үйге кіргенде сол отбасының анасымын. Отбасыңыз бүгінгі таңда Арыс қаласында тұрып жатыр ма? Жоқ, мен отбасым Арыс қаласында тұрып жатқан жоқ. Үлкен ұлым Астанада, екінші ұлым Шымкентте жұмыс жасайды. Қызым енді биыл бітірді оқуын, жұмысқа тұрам деп жатыр. Жолдасым келіп тұрады. Қызметте жетістікке жету үшін отбасының қолдауы керек пе екен, әлде басшылықтың қолдауы керек пе екен, немесе халықтың қолдауы керек пе екен? Қызметке бірінші отбасының қолдауы керек. Мен егер менің жолдасым маған ұрсат бермеген болса, мен бұл жерде отырмас едім. Сондықтан мен бірінші өзімнің жолдасымның ұрсатыменен жұмысқа шықтым. Жолдасым ұрсат берді, ал отбасы ұрсат бермесе, ары қарай жұмыс істеу мүмкін емес. Сонда бірінші отбасының қолдауы, одан кейін барып халықтың қолдауы. Әрине, қызметке тағайындағанда біздің басшымыз осы халыққа қызмет жасайды деп сеніммен тағайындайды, ал басшының сенімінен шығу үшін халыққа қызмет жасау керек. Сондықтан бірінші отбасы әйел затын қолдамаса жұмыс істеу мүмкін емес. Жаңа, сіз сөзіңіздің барысында жалпы адамдардың сыртынан алдағанды, арбағанды, жалған айтқанды жақтырмаймын, зерттеуге тырысам деп қалдыңыз. Сізді алдағандар өте көп болды ма? Бұл жерде мынандай, алдаған емес, келіп жағдай жақсы болса да жағдайым өте нашар деп өтірік жылап. Мысалы, келеді, алтындарын бәрін сумкасына тығып келіп, маған жылап көмектестеп келіп тұрады да, бірақ оны көшеде көрсеңіз танымайсыз. Сондай азаматтарға, азаматшаларға қарным ашады. Неге бұл кісі жағдайы болса да өзінің жағдайын артқа тартып атыр деп? Қайта шүкір осы Алланың бергеніне, осы балдардың бергеніне шүкір демей ма?
кейде азаматшаларымыз бар, акиматтың алдына шықпайды, үйтіп атырым, бүйтіп атырым деп, ал оның жолдасымен сөйлессеңіз, мені тыңдамайды. Мені тыңдамайды, мен жетеді ғой бар, неге ояққа жүгіре бересін деп айтам дейді жолдастары. Соғанда да қынжыламын, неге жолдасымен әйел бір-бірменен ауызбіршілік жасамайды. Өйткені екеуінің ауызбіршілік жасамағаны көп балалы аналардан шығып. Ол балдарға әсер етеді ғой, ол балдар қандай болып өседі, біздің жастарымыз, біздің болашағымыз қандай болады деп кейде ойланам. Неге жағдай дұрыс болса да жағдай нашар деп айтады деп. Қайта жағдайы дұрыс болса, одан сайын күштімін демей ма? Адам жақсы неге талпынбайды деген сондай өкініштер, сондайлар болады. Әлде де біздің идеологиялық жұмысымызды көркейту керек ау, мысалы жастарымызды дұрыс тәрбиелеуіміз керек ау әлі деп ойлаймын. Өйткені жастарымыздың да басқаша ойлар болып жатыр. Олар тек байысан, ақшам көп болса, күшті өмір сүрсем, мысалы келет мамандық жоқ, водитель боласың ба, или осындай жаңағы қызметке барасың ба десек, жоқ дейді, бірденен бастық болғысы келеді, бірақ оған білім жете ма, өзім қабілетім жете ма деп ойламайды. Қабілетіне қарамай сондай бастық болғысы келеді, адамға бастық болғысы келеді, сондай жалқаулық та бар. Мен айтамын жастарға, бірінші білімді көтеру керек. Білімің болса, барлық жерде керексің, барлық жерде шақырат сені. Бірінші білімді көтеруге, одан кейін өзіңнің адамдық, өзіңнің қасиетіңді көтеруге тырысыңдар деп айтамын. Өйткені өзіңді сыйласаң, өзіңді бағаласаң, сені халық бағалайды дегендей. Мысалы, мусорда тастап кетіп, кеше қанша әкімдік болып, қанша жігіттер болып тазалаған жерге, бір күннен кейін таптаза болып жүрген бір машина стройматериалдар төгіп кетті. Оған қандай қарны ашады? Соған көрсе халық, суретке түсіріп алып, штрафқа салғызуға көмектессе мысалы. Өзімізді өзіміз тәрбиелеуіміз керек қой. Мысалы, үйінің дворын таптаза қылады да, көше жаққа бүкіл стройматериалын шашып тастайды. Оған барып біз таза, мен айтамын, тәрбиелігімен айтайық. Мынау сіздің көшеңіз ғой, сіздің қалаңыз ғой, бәрі емес, кейбіреулері. Сиырларын мына гүлдің арасына жайып қояды. Оны жүгіріп, әкімдіктің балдары жүгіріп айдап жүреді. Неге жаны ашымайды кейбір адамдарда? Сондай арамызда бар кейбір сол кісілерді өзіміздің арамызға тартып, тәрбиелеп, басқа көзқарасын өзгертсек деген болады. Мысалы, кеше бір жігіт, оны да көрген шығарсыздар, мен 100 мың теңге жер алу үшін бердім, бірақ жетпей тұр деп Фейсбукқа жазыпты. Мен таң қалдым да, жер бөлімінен звондады, мынау не әңгіме, не деген сұмдық мынау деп. Сосын кейін қазір білейінші деді, одан кейін артынша доказать етті де оның қатысы жоқ екенін. Сөйтті де басқа бір балаға берген, ол мошенник болды, кешірім сұрайын деп жазды. Это нас не красит деймін да, ондай жағында қарайық деп жатқаным ғой. Өйткені көзіңді жеткізбей, ол адамдыға сондай екеніне көзін жеткізбей, балағаттауға айтуға болмайды. Содан бастайық. Бірінші өзімізді сыйлайық, өзімізді бағалайық деп жатырмын да. Мысалы, жаңа айтам коллективте де, мен айқайлап ұрысқым келмейді, жай бірге бір үйдің отбасындай жұмыс жасайық. Мына отдел, мына отдел емес, бір отбасы сияқты жұмыс жасайық. Өйткені барлық бір отбасы құсап жұмыс жасасақ, біздің алынбайтын қамал жоқ. Жұмыста бәрі жақсы болады деп соған тартып, соған үйретіп сондай жұмыс жасап жатырмыз. Осы жерде жалпы әрбір аудан әкімдігінің ішкі саясаты өте мықты жұмыс істеу керек. Бізде әлде болса ішкі саясат саласына қатысты жұмыс әлсіздік бар. Осы Шымкент қаласына қатысты болсын, Түркістан облысына, жалпы елде де қатысты ішкі саясаттың жұмысы әлсіздік байқалады. Бұл жерде енді бір мәселе айтып отырсыз, ішкі саясат дедіңіз ғой. Осы ішкі саясат бәріне әлі келмейді ғой. Бірге оны ары қарай жаңағы жұмысты жандандыру үшін да жетелеп алып кету үшін біз осы әр мөлтек ауданнан төбе билерімізді сайладық. Ардагерлеріміз. Неге? Ол кісілер бір-бірімен ұрсып атса, семьяда араздатық болса, шешілмей жатқан мәселе төбе билеріміз қарап, ол кісілер шешілмегенде ардагерлер орталығында қарап, одан кейін барып бізге мәселені қарайтын болып, барлық жер төбе. Ол да бір идеологияның бір түрі деп, ол кісілерде ардагерлеріміз, төбе билеріміз атсалысып жатыр, ол кісілерде қазір жұмыс жасап жатыр. Құдай қаласа бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Әкім Ақын Абай туралы не біледі?
ол кісінің барлық жерде тәрбиелік мәні бар. Осы қазіргі әкімдіктің жұмысын сол кезде айтып өткен ол кісі. Датау, мен ол кісіге ырза болғаным. Менде қазір көрсетейін, ол кісінің жинақ кітаптары да бар менде. Алдыма қойып қойғам. Әр нелерін, шумақтарын, әр шумақтарын. Абайдың толық адам ілімі, Абай қара сөзі, бәр алдыма қойып қойғам. Қай жеріне болса да қарасам, барлық жерде тәрбиелік мәні бар. Идеологиялық жаңағы мәселен бәр осы жерде қаралған. Мен айтам, сол кезде осы кездегі барлық жұмыс жасауытты мына жерде оқысы айтып кеткен деп өзіме сондай тұжырымдама қойдым да, өткен жа төбе би деп атырмыз, ардагерлер деп атырмыз. Сол мәселелерін бәрін оқысы Абай атамыз бәрін өзінің есінде көрсетіп айтып кеткен. Мен барлық кезде арасына қараймында, қазір жұмыс жасап атқанда бір тұғырық болады. Өзімде бір мәселе туындаса, мен ашамында сол мәселелерді осының ішінен де көріп. Мен шынымды айтайын. Мен до того жаңағы қарап ырза болғаным, жаңа қара сөздерін жаттап неған жоқ, бірақ өзім көкейімдегі мәселелерді осы жерлерден көріп отырам. Рахмет, алғыс білдіреміз. Бүгінгі сұхбатыңызға ең бастысы ауырмай аман болыңыз дейміз. Қадірменді көрермен назар салғандарыңызға алғыс білдіреміз. Бізге бүгін сұхбат берген Арыс қаласының әкімі Гүлжан Құрманбекова болатын. Аман болыңыздар, сау болыңыздар.